Биыл Қазыбек би атындағы ауданды абаттандыруға 4 миллиард теңге қаржы бөлінді. Қарағанды қалалық мәслихатының депутаттары бірнеше көшені аралап, жұмыс барысын тексерді. Жаңа өзгерістер жайлы алдағы бейнематериалда. Биыл Қазыбек би ауданындағы аулаларды абаттандыру бойынша жөндеу жұмыстары басталды. Биыл жеке секторға да ерекше назар аударылды. Мәселен, Шевцов 14 көшесінде балалар алаңы мен спорттық тренажерлар орнатылады. Мұнда бетон негізін салу жұмыстары аяқталып, қоршау жасалды. Мердігер енді спорт элементтерін орнату жұмыстары қалғанын айтады. Жұмыстардың көп бөлігін аяқтадық. Енді кезекте спорт және балалар алаңы қалды. Қазір осымен айналысып жатырмыз. Ең бастысы балалар үшін қауіпсіз. Бұл салада 15 жылдан астам уақыт жұмыс жасап келеміз. Сол себепті үлкен сеніммен кепілдік бере аламыз. Барлығы 16 балалар ойын алаңының 8-ін Күнгей, Михайловка, оңтүстік шығыс жеке секторларында орнату жоспарлануда. Жеке сектор бойынша біз жер қатынастарымен бірлесіп оларға бос учаскелер іздейміз. Бізге 16 алаң орнатуға ақша бөлінді. Әр депутат туралы біз оның округінен тұрғындардың өтініштері бойынша ұсыныстар алдық. Депутаттар тізімді іріктейді, көптеген жылдар бойы абаттандыру жұмыстары жүргізілмеген аулалардың көшелердің тізімін беріп, ішінен таңдап алынады. Мұндай жұмыс келесі жылда жалғасады. Потанин 68 көшесінің тұрғындары да аулада балалар ойын алаңын орнатуды асыға күтіп жүр. Жұмысшылар едендерді толтырып, қоршау жасады. Енді тек элементтерді орнату жұмыстары қалды. Жауапты мамандар 2 апта ішінде аяқтауға уәде берді. Мұнда бұрын мүлдем аула жарық болған жоқ. Біздің депутатқа көп рахмет. Тұрғындардың бірлігімен абаттандыру жұмыстарына қол жеткіздік. Ауламыз әдемленіп қалды. Өте қуаныштымыз. Мұнда кешке жастар, тұрғындар, орындықтарда отырып, жарық жерде әңгіме дүкен құрады. Мы действительно на телефоне, всегда созваниваемся. Мен үнемі тұрғындармен байланыстамын. Қандай мәселе немесе сұрақ болса бірге талқылаймыз. Әрқайсысы өз ұсынысын білдіреді. Міне соның жемісі. Аулалар түрленіп абаттандырылып жатыр. Көрші аулалардың балалары да осы жерге келіп ойнайды, серуендейді. Пичугин 255 көшесі өзге үйлерден ерекше көзге түседі. Мұнда үлкен ойын алаңы, түрлі түсті элементтер, әткеншектер, құмсалғыш пен үлкен орындықтар тұрғындар игілігіне. Ал тамыз айының соңына қарай футбол алаңын орнату жұмыстары аяқталады. Халық қалаулысы мердігерге балалар алаңы бойынша бірнеше ұсыныстар берді. У нас гарантия 3 года. Может что-то предусмотреть, в принципе, можно с внутренней стороны прикрутить их или там приклеить. Ну, мы вообще их сажаем на клей. Ну, вот что-то нужно такое, да, придумать, потому что понятно, что для антивандальной... Биыл Қазыбек би атындағы аудан бойынша халық қатысатын бюджет бағдарламасы аясында барлығы 20 балалар ойын алаңы, депутаттық сауалдар аясында 9 футбол алаңы, 7 шағын алаң орнатылады. Аула аумақтарын асфальттау және контейнерлік алаңдарды орнату бойынша жөндеу жұмыстар жүргізіледі. Жоспар бойынша қазан айының соңына дейін аулаларда 460 жарықтандыру тірегін орнату көзделген. Абаттандыру жұмыстарына 4 миллиард теңге бөлінді. Дариға Жаманова, Талғат Абдрахманов, Роман Капулов, Сарыарқа телеарнасы.